Ассалому алейкум, ардақты алаш жұрты, қадірменді қазақ елі. Өнердесе ішкен асын жерге қоятын құрметті телекөрермендер, назарларыңызда сөзбен саз. Бейтенова Үміт Қыран қызы, ақын, жазушы, айтыскер және әнші сазгер. 1964 жылдың 4 ақпанында Жамбыл облысы Мерке ауданында туған. 1981 жылы Талас ауданындағы Үшарал орта мектебін үздік бағамен тәмамдаған. Шымкенттегі Крупская атындағы пединститутқа оқуға түседі. 1985 жылы мұғалім квалификациясын алған ол Шымкент педагогикалық институтының филология факультетінің қазақ тілі мен әдебиеті бөлімінің және шетел тілдері факультетінің ағылшын тілі бөлімін үздік бітірген. Кейін Қаратау технология, білім және бизнес колледжі құқықтану мамандығы бойынша тәмамдаған Үміт Бейтенованың біліктілік дәрежесі кеңесші заңгер. 1985-1993 жылдары Жамбыл облысы Талас ауданының Илич атындағы және Үшарал орта мектептерінде қазақ тілі мен әдебиеті, ағылшын тілі пәндерінен сабақ беріп, директордың оқу тәрбиесі жөніндегі орынбасары. 1993-2003 жылдар аралығында Қаратау қаласындағы мектеп лицейінде оқу тәрбиесінің меңгерушісі.
оқытушысы, кейін мектеп лицейдің директоры және 2003-2005 жылдары Қаратау қаласындағы Ахмет Байтұрсынұлы атындағы мектеп гимназияның тәжірибелік психологы болып қызметтер атқарған. Үміт Қыранқызы қазіргі таңда Жамбыл облысы Талас ауданындағы Ұлбике ақын атындағы мәдениет орталығында шығармашылық бөлім жетекшісі. 1990-95 жылдардағы Жамбыл облысы Талас аудандық кеңесінің депутаты болған Үміт Битенова Қазақстан жазушылар, журналистер және театр қайраткерлері одағының Қазақстан авторлары қоғамының мүшесі. Қазақстан Республикасы білім беру ісінің және мәдениет саласының үздігі, Талас ауданының құрметті азаматы. Шығармалары Қазақстан жас ақындардың антологиясы және Жамбыл облысы ақын-жазушыларының шығармалары жинақтарына Жыр маржаны атты 10 томдық қазақ поэзиясының антологиясына енгізілген. Ауады да тұрады аңсарым, көңіл күнделігі, шын ғашықтар қосылмайды деген кім атты жыр кітаптарының, мен сүйген жар атты ғұмырбаяндық мағлұматтар кітаптарының авторы. Үміт Битенова Алматыда өткен республикалық үкілі үміт сазгерлер байқауының 1993 жылғы дипломанты, Шымкентте өткен Лениншіл жас газетінің бүкіл одақтық фестивалінің, Таразда өткен халықаралық Шәмші Қалдаяқов атындағы ән байқауларының лауреаты, Жамбыл облыстық Ұлбике ақын атындағы ақындар айтысының бас жүлдегері, облыстық жауынгер әндері фестивалінің жеңімпазы, облыстық мүшәйра жыр сайыстарының жеңімпазы. Республикалық Қазақ радиосы жанындағы көркемдік кеңес бекіткен Қыздар ай қыздар, Ақ қанат көбелек аппақ қар, көз алдымдасың сен, мені ойлап қам жемеші мама, ұмыта алмайсың мені, сен мені сағынбайсың ба? Атты әндері танымал әншілердің репертуарында орындалып жүр. 2012 жылы Бішкек дыбыс жазу студиясынан «Сен екеуміз» атты тұңғыш ән альбомы жарыққа шықты. Жұбайы айтыскер ақын Ербол Қамбатыров екеу отбасында Бағылан, Жасұлан, Зиярат есімді 3 жыл өсіріп тәрбиелеп отырған бақытты жандар. Қазақ сазгерлерінің әндерін насихаттауға арналған сөз бен саз бағдарламасының бүгінгі саны Қазақстан журналистер және жазушылар одағының мүшесі, Қазақстан Республикасының білім беру ісінің үздігі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Жамбыл облысы Талас ауданының құрметті азаматы, белгілі педагог, ардагер ұстаз Үміт Битенованың әндеріне арналады. Енді Үміт Қыранқызы, студиямызға қош келдіңіз. Студияның келесі қонағы осы Үміт Битенованың өмірдегі, өнердегі жолдасы, жары, белгілі айтыскер ақын. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Ербол Қамбатыров мырза. Студиямызға қош келдіңіздер. Мен тек қана студиямызға емес, осы Маңғыстау облысына, осы Маңғыстаудың қара ойына алғаш рет келіп отыр екенсіздер біздің шақыртуымызбен. Сәтті сапар болсын дейміз. Енді ең бірінші осы өнерге қатысы жоқ сұрақтан бастайын. Жалпы Маңғыстауға келгендегі сезімдеріңізбен бөлісіп отырсаңыз. Бұл үлкен ұлы сезім. Қасиетті Бекет атаның рухы қолдасын деп келіп отырмыз. Аяғымызды жерге тигеннен, осы Маңғыстау топырағына табанымыз тигеннен қобалжу, үлкен толқу пайда болды. Өйткені 362 әулиенің жері деген, сосын бүкіл аңызға аты айналған небір тұлғалардың мекені. Оның үстіне біз ақын адам болғаннан кейін, жазушы қаламгер адам болғаннан кейін Төлегенді айтпай кетуге болмайды. Төлеген Айбергенов ағамыздың Маңғыстау мұнаралы деген мұнаралары деген өлеңдер топтамасының, циклды өлеңдер топтамасының кейіпкері осы Маңғыстау және Ақтау халқы жұртшылығы. Сондықтан ұлы сезімде отырмыз, толқып отырмыз. Ербол аға, сіз де бірінші рет келіп отырсыз? Бірінші рет келіп отырмын. Керемет, енді мынау шын керек қой, өзі Қаратау қаласынан Ақтау қаласына келіп көңіліміз Алатаудай биіктеніп отыр. Аға, рухтанып шыны керек. Бұл Маңғыстау өңірінің шекарасынан мынау жүрдек пойызымыз өткен кезде мынау түнгі кезді байқамадық, күндізден көз алмай терезе қарап сондағы әрбір қатпар тас, әрбір тау соны үңіліп сонымен келгенше сырласып келдік. Ендеше қош келдіңіздер. Енді осы Маңғыстауда жақсы демалыс болсын, өнерлеріңізді насихаттаңыздар деп сіздерді осында шақырып отырмыз. Енді Үміт Битенова деген сазгер ең бірінші әнін қай жылы жазды? Енді сіз мұғалімсіз, музыкаға жаңа өзіңіз айтып жатырсыз, нота білмеймін дейсіңіз. Сонау үкілі үміттен басталған шығар деп ойлап отырмын. Енді әлде оның алдында да әндер шығарып бердіңіз? Жалпы Үміт Битенова деген сазгер бұған дейін жоқ еді. Үкілі үмітке дейін де, оған дейін де. Бірақ кішкентайдан әншілік жалпы әнге деген құмарлық бойда бар болды ғой.
әкемізден де шешемізден де дарған өнер, ұлы өнер, сүйіспеншілік бар әнге деген, сосын майда қадамдап әндер шығып та қойған. Бала шақтарда. Кейін студенттік өмірім менің Шымкентте өтті де, сол кездерде едәуір-едәуір небір мықты Исраил Сабарбайларды көріп өстім мен. Сол кісілер сол кезде поэзия жыр кештерінде, ән кештерінде жиі бас қосатын біз. Ол кезде мен студентпін, сөйтіп алғашқы әндерім сол кездерде шықты. Ал енді жарыққа мен сол ауылда жүріп ақ бүкіл қазақтың түппір-түппірін шарлап кеткен әндерім жарыққа сол кезде шығып қойған. Үкілі үмітке 93 жылы бардық. Бұл енді біздің тұсауымызды кескен, сазгер ретіндегі тұсауымызды кескен алғашқы республикалық байқау болады. Енді осы үкілі үмітке қосқан әніңіз біздің тілмен айтқанда, жалпақ қазақтың тілмен айтқанда әттең әттең қыздар ай қыздар дейміз. Енді жалпы осы өлеңнің сөзі кімдікі, ұсыныс кімнен болды, не себеппен шықты? Енді белгілі сазгер Қайрат Нұрғазин айтқандай, бүткіл жігіттердің атынан бір қыз ғана шығарып тастады осы өлеңді. Біз жігіт сазгерлер масқара болып қалдық деп әзілдейді екен. Енді осы әннің шығу тарихына тереңірек тоқталсаңыз, енді бүткіл қазақ білетін ән болғаннан кейін осыған арнайы тоқталып кетейік. Үкілі үмітте менің екі әнімнің тұсауы кесілді. Біреуі лирикалық шығармам, көз алдымдасың сен деп аталатын. Мұны сахнадан жанды дауыспен өзім және әріптесім Басқанбек Раев екеуміз орындап шыққанда гитарамен, сахнадан шыққаннан кейін Тынышбай Рахым ағамыз баға берді. Классика деп. Ол кезде ол үлкен баға, ол кісінің аузы дуалы кісі. Ал енді екінші әнім жаңағы қыздар ай қыздар деп аталатын әттең әттең жүрегім жалғыз бәріңе бірдей бөліп берерім әнім. Бұл әнді шығарайын деп шыққан жоқ бұл нәрсе. Өзі негізі сазгер болам деп сазгер болмайсың. Бірақ әлгі біз енді мен енді ана ретінде айтсам, перзентің сияқты туылмасына, құрсағыңа біткен бала туылмасына қоймайды ғой, жарық дүниеге шығады. Сол сияқты бұл нәрсе көкіректе толқып шығып, толғатып пісіп шықты бір ақ күнде. Өйткені бұған дейін мен 83-84 жылдары Әмзе Қалмырзаев деген ақын ағамыз оңтүстік Қазақстан облысында Шымкент қаласында Шымкент пединститутында менен 1-2 курс жоғары оқыған сол Әмзе ағамыз бітіріп кеткеннен кейін бірнеше жылдан кейін біздің жатақханаға келіп менің бөлмемде отырып 2 шумақ өлең шығарды. Қарындастарым, қарлығаштарым, жазылмай жүрген жалынды асқағым, жанартау болып жарылды кеудем, сендерге арнап әнін дастанын. Еліктірдіңдер елікпегенем, желіктірдіңдер желікпегенем, әттең ай әттең жүрегім жалғыз бәріне бірдей бөліп берерім. Осы шумақты маған қолтаңба ретінде қалдырып кетті, маған арнаған өлеңі деп қабылдадым. Соны өмір бақи қалтамда сақтап жүретінмін, өзімнің қойын кітапшамда. Енді бір күні 8 наурызда мектеп директорының орынбасарымын, ауылдамыз. 8 наурызда үлкен алқанеке қыздар деген қысынын өткізіп жатырмыз. Ерекен қасымда әріптесім мұғалім, 16 қыз қатысып жатыр жаңа қыздар байқауына. 16 қызды алып шығатын бір ән керек. Ең соңында жаңағы 16 қызбен аяқтаймыз анау халық әні 16 қызбен. Бірақ басында алып шығатын ән керек. Табан астында. Ол кезде анау әндер жоқ. Бұл 85 жылдар болатын. Бірақ күнде жаңағы ана программаны жасап жатқан, сценарийін жасап жатқан жалғыз өзім, бүкіл ауыл тік тұрып жатыр. Ата-аналары қыздарын бәйгеге қосып жатыр. Үйге бара жатырмын, қайтып келе жатырмын. Сол дайындыққа қайтып келе жатырмыз. Сол кезде сол 2 шумаққа жаңағы баяғы Әмзе ағамның 2 шумағы жадымда, соған осы ән шыға салды. Сөйтті де Ерекенге, мынау әнді сіз айтыңыз керек дедім. Қалған 2 шумағын? Қалған 2 куплетті өзім қостым. Сосын қыздар, қыздар деген жолды қостым. Сөйттік те бір ән шыға қалды да Ерекен мойнына алды. Анау айтқандай бұл дауысы жоқ. Бірақ сол сахнада енді сізге өтірік маған үшін ауылдағы 400 адамдық клуб бар ауылда. Ең тірескен халық ол кезде орындықтарына шейін көтеріп келіп сыйып отыр. Ана 16 қыз бас бәйгені алып жатыр, одан кейін жүлделер алып жатыр. Бірақ жаңағы бірінші орындалған, ең бірінші сол кешті ашқан әнді содан кейін халық 2 рет сұрады Ерболдың орындауында. Сол жерде сол әнмен 2 рет орындады, содан кейін сол ән тарап кетіпті. Енді осы әннің ең алғашқы қазаққа жеткізушісі ол сіздің үйдің кісісі екен. Кісісі. Енді осы кісіден сұрасақ қалай бар? Бірақ бұл жерде енді ұмытпауымыз керек. Біздің жаңа Басқанбек Раев деген жолдас баламыз әріптес физик мұғалім, қазір Ақкөл деген ауылда тұрады, жақын жерде өзіміздің қасымызда. Үкілі үмітке баратын кезде енді ол керемет дауыс.
кейін диапазонды домбырамен керемет айтатын, сол кісіні алып шықтық та, үкілі үмітте менің бірінші орындаушым, телеарналардан берілгендегі бірінші орындаушым, сол Басқанбек Раев. Алла разы болсын оғанда. Ал, бірақ, енді осы сиясы кеппей тұрғанда, дәл сол күнден бастап орындаушысына сұрақ көрек. Енді, шындан, мынау үміт екеуміз бірге жүріп, сол жұмыстың бәрін бірге атқарғаннан кейін, сол нәрсенің бәрі, сол істеп атқан жұмысының бәрінің өн бойына өткізесің оны. Бірге уайымдап. Содан соң бірден шыққан уақытта, қазіргі әлгі халықтың құлағына қалай бірденнен жандарына сіңіп тарап кетсе, сол ән бірденнен менің де көңіліме қона кетті. Сонда әрбір басқа дайындығын бір қағазды одан кейін басқа қағазды түрттеп жүрсін де, сол әнді ыңылдап жүретін болдым. Содан соң бұның ең алғашқы орындаушы, содан кейін сол эфирге шыққанша, байқауға барғанша ең алғашқы орындаушы болғаным үміт сазгер ретінде нота білмейді, нотаға түспейді. Сондықтан әннің халыққа дұрыс таралу үшін бұзылмай жету үшін, өйткені иірімдерінің барлығын бұзылмай жету үшін мен соның алғашқы орындаушысы болдым. Кейін оны өзімнің репертуарыма кіргізіп, қазір де әлгі өзіндік сахнаға өзім үшін орындап жүретін сол менің жалпы халық сұрайды сізден. Аха, енді әу демейтін қаза жоқ қой, анда сонда ән айтамыз ғой. Сондықтан бір жағынан бұрын айтыскер ақын дейміз, бір кей кездегі бір Ерболдың ән салатыны да бар деген, мені әнші, былайша әнші деуге болады, мені орындаушы ретінде танытқанда осы қыздар ай қыздар. Құрметті телекөрермендер, сіздердің назарларыңызға Әмзе Қалмырзаев пен Үміт Битенованың сөзіне жазылған Үміт Битенованың «Қыздар ай, қыздар» деген әнін ұсынамыз. Әнді тыңдап отырыңыздар.
Үміт апамыз айтады екен, осы мен өмір бойы осы өлеңді өзім айта алмай кетуге айналдым. Сол болады. Айта алмаймын. Енді соған жауап ретінде кейін сіз өмір бойы өзіңіз айтып жүретін мама дейтін ән шығарыпсыз. Енді осы Аманғали Исабековтің тамаша орындауында бүткіл қазаққа белгілі, мені ойлап қам жемеші мама. Енді осы ән өзіңіздің анаңыз сағынғаннан туды ма? Әлде балдарыңыздың атынан өзіңіз жазып бердіңіз бе? Шығу тарихын айтып отырсаңыз. Бұл жердегі бір қызық нәрсе, әр әннің өзінің шығу тарихы бар, туылу тарихы бар. Жаңағы мама, мені ойлап қам жемеші мама деген әнім менің студент кезінде Қыздарайдан бұрын шыққан ән. Сөздігімдікі бұл? Сөзі де әні де өзімдікі. Мен енді алдымен ақын ретінде танылдым. Өлеңдерім бастауыш класта оқып жүрген кезден бастап газеттерге шығатын. Бұл ән анама деген сағыныштан туылды. Мен енді кішкентайымда әкемнен және екі бірдей ағамнан машина жол көлік апатынан айырылып қалған болатынмын. Сондықтан 6-7 жасымнан тек қана шешем, жалғызылықты шешемнің қабағына қарап өстім. 3-4 бала біз бір семьяда. Менің Шымкентте оқып жүргендегі жазған хаттарым екі аптада, ең қатты тез дегенде екі аптада, 3 аптада зорға жетеді. Одан кейін ол анамнан жазған жауап хаттарым тағы бір ай, бір жарым ай. Сондай сағыныштан алғашқы курстарда шыққан ән ол. Музыкасы да сол жылы шықты. Музыкасы да ән. Енді біз осы жаңа ән жоқ, немесе бір тың ән жоқ дейміз. Осы сіз 83 жылдар жазған әніңіз бүткіл Қазақстанға жақында ғана таралып жатыр. Сонда біз осы жерде сазгерлердің кемшілігі жоқ сияқты шығарудан. Бұл жерде әншілер ізденбейді емес пе? Бұл жерде дұрыс айтасыз. Мықты орындаушы мен әншілердің сәл жалқаулығы деп айтайық. Кейде менен Үміт апа, Үміт апке ән бар ма деп сұрайды. Жазылып жатыр, жаңа әндер бар ма дейді. Менде ескі әндер де жеткілікті. Егер ескі ән деп айтатын болсаңыз, бірақ соны қабылдайтын, соны жаттап алатын құймақұлақтар аздау. Ал енді мынау Аманғали балама Алла разы болсын. Бұл бала сол менің ауылда Ерекең екеуміздің сахнада мектепте жүріп, кешке қарай сахнада анау мынау шығармашылық кештерді өткіздіреміз, концерттер ұйымдастырамыз балалармен. Сол кезде өзім гитарамен жаңағы әнді орындаймын. Сол кезде жаңағы Аманғали баламыз, ол кезде енді біздің оқушымыз да емес, кішкентай сахнада жүретін, далада, залда ата-анасымен ілесіп баратын бала. Сол кезде құлағына құйып өскен екен. Неше жылдан кейін осы бала әзіл әлемінен танылған, базар жоққа шығып жарқырап жүрген кезде бір күні хабарласады маған. Менің телефон тауып алып бұдағы Ерболаға Үміт апке мен анау әнді айтайыншы деп. Ойбе, айта ғой кәнекей. Жарқ еткізді, айтушысы табылды, жеткізушісі табылды. 20-30 жылдан кейін. 30 жылдан кейін. Иә, бүкіл бір дәуір ол. Қанша екі буын ауысқаннан кейін былай жатқанда. Құрметті телекөрермендер, ән тыңдап отырыңыздар. Үміт Битенованың әні мен сөзіне жазылған «Мені ойлап қам жемеші мама» деген ән. Мәңгі жарық күн сыйлаған маған, бір адам бар ол өзіңсің ана. Мейірімге бір өзіңнен ханым, жылуды да жүрегіңнен алам. Ардақты ана, аяулы мама. Суық күнде тоңбады ма деп, әлде жолы болмады ма деп, жалғызсырап қалмады ма деп, мен ойлап қам жемеші мама. Саған дартқан менің күлгенім, сенің арқан шалқып жүргенім. Қасындамын әркез біргемін, мен ойлап қам жемеші мама. Мен ойлап қам жемеші ана. Қуансаң мен бірге қуана, саған ғана сенемін жұбана. Аспандағы ай күнімсің маған, баға жетпес байлығымсың ана. Ардақты анам, аяулы анам.
жалғызсырап қалмады ма деп мен ойлап қам жемешім мама саған тартқан менің күлгені сенің арқан шалқып жүргені қасыңдамын әркез біргемін мені ойлап қам жемешім мама Енді осы темірді қызған кезде соқ деген бір екі әнді талқылап тастадық. Енді қолыңызға домбыра аласыз ба, гитара аласыз ба? Ерке сізден бір қонақ келді ән сұрасақ. Қарындастарым, қарлығаштарым, жазылмай жүрген жалындасқа күн, жанар тау болып жарылды кеудем, сендерге арнап әнім дастаным, жанар тау болып жарылды кеудем, сендерге арнап әнім дастаным. Қыздар, қыздар, еліктірдіңдер, елікпе келем, желіктірдіңдер, желікпе келем, әттең әу әттең, жүрегім жалғыз, бәріңе бірдей бөліп берерім, әттең әу әттең, жүрегім жалғыз, бәріңе бірдей бөліп берерім. Қырмызы қызыл гүлсіңдер мекен, бақытыңды іздеп жүрсіңдер мекен, құлпырған қырда қызғалдақсыңдар, жұмбақ жансыңдар, бір сыр бермеген. Құлпырған қырда қызғалдақсыңдар, жұмбақ жансыңдар, бір сыр бермеген. Қыздар, қыздар, еліктірдіңдер, еліктпегенім, желіктірдіңдер, желіктпегенім, әттең әу әттең, жүрегім жалғыз, бәріңе бірдей бөліп берем, әттең әу әттең, жүрегім жалғыз, бәріңе бірдей бөліп берем. Аққанат ару арманбысыңдар, жанымды жаулап алғанбысыңдар, сыланған әсем аққумысыңдар, аспан төрімде самғамышыңдар, сыланған әсем аққумысыңдар, аспан көгінде самғамышыңдар. Қыздар, қыздар, еліктірдіңдер, еліктпегенім, желіктірдіңдер, желіктпегенім, әттең әу әттең, жүрегім жалғыз, бәріңе бірдей бөліп берерім, әттең әу әттең, жүрегім жалғыз, бәріңе бірдей бөліп берерім. Ай, енді жұп болсын Үміт апамыздың тағы бір әнін орындап берсеңіз. Не әнін орындайын деп жатсыздар? Сөзін кім жазды, қай жылы шықты, соны айтып жіберсеңіз. Екеумізге арналған ән. Біз енді екі жылда бір рет дәстүрге айналған, неше жылдан бері 25 жылдың көлемі ширек ғасырға толып қалды. Екі жылда бір рет өзіміздің ауданымызда ауылдарды аралап, Жамбыл облысы, Талас ауданында ауданды аралап, ауыл халқын аралап
2 жылда бір рет қайырымдық концертін өткіземіз. Сол орайда ылғи Ербол мен Үміт шақырады деген рубрикамен өтеді ол концерт. Біздің жұртшылық оған үйреніп қалған, қабылдап соныптан бұған ең қиын жылдарда тәуелсіздіктің алғашқы жылдары қиын шақтар еді ғой. Жарық свет өшіп қалған, талай мұғалімдер айлығын уақытында алмай жүрген. Айлық 8 айлап, 11 айлап айлық алмай, тіпті мектептік дипломдарын тастап кетіп мұғалімдік Ақмолаға базарға шығып кетіп Новосибирге пойызбен хабар қалап кеткен жылдарда халықты сол Қаратау халқын ұстау үшін концерттер ұйымдастыратынбыз. Сол кезде сол концертті ашу үшін жазылған ән «Сен екеуміз» деп аталады. Сөзі де әні де үміттікі. Еске түсіріп көрейік. Сыбырлай саған сұрайтам деп сұрдың ұқын ашқан ем. Демеп ем сені мұңайтам, не дейін саған басқа мен. От болып жүрек жанарле, кездесек те біз күндемі. Тұлымен күтіп қалар деп, сағаттың санап тілдері. Күтемін келіп қалар деп, сағаттың тағап тілдерім. Мәңгілік бірге екен біз, түсіндің сенде мен ұқтым. Оқимыз сүйіп екеуміз, өлеңін Айберген ұқтың. Мен осы жанға қарқынмын, құмарсың сенде себебі. Біздерді қосқан ақынның мен ойла атты өлеңі. Біздерді қосқан ақынның мен ойла атты өлеңі. Нұр бұл жарғандай лаванда әнін атару. Тек бізге арнап салғандай, як йола мен ратару. Жоласың бізге қалай мұң, күлімдеп атартан. Басқаны армандамаймын, жакондан сенің атанса. Басқаны армандамаймын, жакондан сенің атанса. Бұл әнді негізі кезек-кезек айтамыз. Ең соңында мен аяқтаймын ғой. Басқаны армандамаймын, жакондан сенің атанса. Енді осы біз мәңгі бірге екенбіз деген сөз бар. Енді осы талай ғашықтарды естіп жүрміз, талай аңызға бергісіз оқиғаларды куәсі болып жүрміз, бірақ сіздер балабақшадан бірге келеді екенсіздер. Балабақшадан. Осы қызық өмір туралы бір қысқаша айтып өтсеңіз. Осы солай, оны қазір соңын үміт тұжырымдар. Біз үміт екеуміз балабақшада 3 жасымызда бір топқа барғанбыз. Орыс группасына деп. Орыс тобына, орыс группасына. Содан екеуміз 10 жыл бір класта, бір партада отырдық. Содан соң студенттік өмірде 5 жыл үміт оңтүстік Қазақстанда, Шымкент қаласында оқыды. Мен Таразда оқыдым. Содан кейін тағдыр 5 жылдан кейін екеуімізді қайтадан ауылда өзіміздің мектепте, оқыған мектепте тоғыстырды. Содан қазір біздің тұрмыс құрғанымызға, үйленгенімізге 29 жыл болды. Сол ішінде белгілі бір себептермен ғана бір 2,5 ғана ай бөлек істеп біз қалған 29 жыл бойы бір ұжымда мен қол ұстасып ғұмыр бойы бірге келе жатырмыз. Бұл жерде мен жақында ғана бір шыққан өлеңдер жинағым бар. Шын ғашықтар қосылмайды деген кім деген. Бұл поэмамнан алынған тақырып қой енді. Түйсіктерін адастырып тегелдің шын ғашықтар қосылмайды деген кім. Шын ғашықтар болалады бақытты. Қос жолындай ұйқатса егер өлеңнің. Ай сау болсын. Енді осындай тамаша жастарға үлгі болатын жұлдызды жұптарың жазылмасын. Амин. Ұзақ жасаңыздар деген тілек айтамыз. Енді менің бір осы бала күнімнен жақсы көріп тыңдайтыным ақындар айтысы. Енді Ерекеңнің де белгілі жаңағы айтыстың таза кезіндегі тіпті өзі әзілдейді ғой кезінде. Осы Ерекеңнің айтыс деген саласында мен сіздің бір өлеңіңізді көріп қалдым. Жүрсіннің жүйріктерінде бір екі
айтыскер ақын қыз айтады. Осы кісілер кімдер? Сіздердің шәкірттеріңіз бе, жерлестеріңіз бе? Әлде тек ән ұнағаннан айта салған ба? Дұрыс айтасыз. Осы жөнінде кеңірек ашып кетсеңіз, осы ән туралы. Ән ұнағаннан айта салған емес, ән ұнағаннан айтқан. Таңдап айтқан. Ақын айтыскер ақын қыздар. Бұл қыздар шынымен де Жүрсіннің жүйріктері, сосын басқа өңірде семейліктер ме? Семейліктер. Өскемендік қыздар болу керек. Әсем Ереже қызы деген керемет айтыскер қыз бар, және Назира Бердіш қызы деген айтыскер ақын қыз. Бір күні олар хабарласады бізге. Үміт апа деп мен біреулер арқылы бізді тауып алғандағы Жүрсіннің жүйріктері деген керемет концерт өтейін деп жатыр. Сол жерде біз бала жаңағы басқа қырынан танылу керек болады ғой шақ. Иә, студенттік кездерінен айтатын әндер екен осы. Осы әнім жетіп қойған ғой менің. Сен мені сағынбайсың ба деген әнімді соны біз орындайын деп едік. Телевидение түсіреді, сондықтан сізге рұқсат сұрау үшін телефон соғып тұрмыз деді. Мен тағы да қуана-қуана келістім. Және сол хабарды, концертті жаңағы айтыскер ақындардың бәрі мықты-мықты жұптарымен, өнер жұлдыздарымен бірге жұптасып әндер орындады. Жаңағы екі қыз менің сен мені сағынбайсың ба деген әнімді керемет орындап шықты. Иә, жанардан тамып тамшылар, жанардан тамып тамшылар, сен мені іздемейсің бе, сағынбағаныңнан шығар, сағынсаң бір келмейсің бе деген әнімді керемет алып шықты. Өзіңе ұнады? Ол сол кезде бұл әнім тарап қойған екен. Оны да мен ауыл арасында ғана айтып жүргем. Соларға тарап қойған ән болып тұр ғой. Енді қазір басаяғы қаншаңыз бар? Санауға мүмкіндігім жоқ, және жаңылыпта қалдым. Алғашқы жылдарда біз мен бір-екі байқауға Шамшы Қалдаяқов атында халықаралық байқауға қатыстым. Сосын солдат фестивальдері, солдат әндерінің фестивалі деген облыстық байқауға қатыстым, Үкілімітке қатыстым. Сол кездерде біз туралы дерек жинайды ғой. Сол кездерде бір айтқан, ол кезде мен енді сазгерлігім азғантайық, сол кезде 30 шақты болыпты. Енді кейінірек 100-ге жетіп жығылғанша. Кейінірек бір топтағанымда 91 деңге болыпты. А одан бері де бірнеше ән шықты. Енді оның бәрі жылы жабылып жатқан әндер. Енді теледидарды көріп отырған, ән таба алмай жүрген, немесе ән жоқ, немесе біз қазаққа ұнамайтын әндер жазады қазіргі сазгерлер деп, осы сазгерлерді кінәлайтын әншілердің құлағына алтын сырға Үміт Бейтенованың қоржынында 100-ден аса ән жабулы күйінде жатыр екен жарнама ретінде осында айтып отыр. Бәрекелді. Енді осы конкурстар деп айтып қалдыңыз. Қазір енді бірнеше конкурс бар, бірнеше шоу бағдарламалар бар, бірақ елдің жадында көп қала бермейді. Ал сол Үкілі Үміт әлі күнге дейін аңыз болып айтылып келеді, және сол кездегі қатысқан үміткерлердің өзі бір-бір керемет хит әнді қатыстырған. Оның бәрі бірдей орын алып жатқан жоқ, бірақ кейін қазақтың жүрегіне сол Елена Әбдіхалықова «Есіңе мен алғайсың», Табылды Досымов «Ұнатамын мен сені», Қайрат Нұрғазин «Қыздарға әсем болғасы», Арман Жұрым Арулар, Жанат Темірова «Ақшағала». Сондай сіздің жаңа «Қыздар ай қыздар», «Әттең ай әттең» сияқты әндер қатысқан Қайрат Жүнісовтің «Қарындасы ма» деген сияқты. Енді соншама композитордың басын қосып, сондай әділ өтіп, күні бүгінге дейін аңызға айналған конкурс қазір бола ма? Әлде соған жете қабыл конкурстар бар ма? Көңіліңізден тола ма қазіргі ұйымдастырылған сайыстарға? Енді мен дәл қазір бұрынғы албырт алаулап тұрған шақтан өттім ғой. Сабырлы салқынғанды қабылдаймын. Сосын менің әндерім шығып жатса да, олар енді шығайын деп шықпайды, туылып қойғаннан кейін оған орындаушы іздемеймін, әнші іздемеймін, менің әнім таралса екен демеймін. Менің өзімнің тағы да басқа да шығармашылық жұмыстарым бар ғой. Сондықтан қыруар жұмыстың ішінен мен сазгерлік ретінде және әншілерді іздемеймін. А бірақ құлағымды тігіп жүрем, соншалықты байқаулар сол деңгейде өтіп жатқанын, жатпағанын байқаймын. Өйткені ол бір әділ өтілген, және 93 жылы өтті, 95 жылы бір рет өтті. Шолпан әділ қызы деген қыз теле арна арқылы бірнеше ай дайындап жүріп өткізген байқау болатын. Ауылдың түкпір-түкпірінен барған біз сияқты, қазір енді әуесқой деп атап жүр ғой сазгерлердің. Ал енді оның шынында да әділ өткеніне біз куәміз, және ол бір ақ рет жарқ етті де жоқ болды, одан кейін мүмкін қаражат, одан кейін мүмкін басқа да талаптар болған шығар, шарттар. Сол Үкілі Үміт одан кейін өткен жоқ. Үкілі Үміттің деңгейіндегідей немесе одан да жоғары байқаулар өтіп жатқан шығар. Бірақ біздің жіберген шәкірттеріміз бар, сазгер шәкірттеріміз бар, әнші шәкірттеріміз бар, бір екі талаптанып барып келгендер,
тау шағылып қайтады. Тау шағылып қайтады. Соған қарағанда сол үкілімет сол күйінде қалды ғой дейсіз ғой. Әділ күйінде. Мүмкін. Оның тағы да бір оның басымдылығы, біз сол байқауға ән алып барып отырып, өзіміздің әнімізді алып барып отырып, өзіміз жанымызға бірденнен қона кеткен қаншама әнді өз қоржынымызға сөжеден алып кеттік. Өйткені әрқайсымыз ол Үміт екеуміз әлгі ауылдық жерде концерт ұйымдастыруға ұйымдастырып отыратынбыз. Соны бір күні басқа содан кейін соны бір айдың шамасында біз ол барған кезде келесі болатын концерттің бағдарламасы түгел дайын тұрды. Барып үйреттік. Жаңа әндер. Ол кезде бірақ үйреткен әндерімізді жаңа айтушыларымызды жаттап алады ғой. Қазіргі ең қиыны әлгі трафарет болып кеткен көбінесе жастарды, жас әншілерді, сазгерлерді сынап жатады үлкендер біз сияқты. Мен оларға кешіріммен қараймын. Бір қиыны жаңа біздің әншілеріміз ән тапқысы келмейді, немесе Үміт апасының әнін үйренгісі келмейді, жаттау қабілеттері де төмен. Жалқаулық та басым. Дайын минсовка деген бар ғой қазір. Сосын танылған хит әндер бар ғой. Тура сол бүкіл арналардан айтылып жатқан әндерді аспанға қараймын, жұлдызды санаймынның минусын табылса, біздің ауылда соны айта береді. Көрдіңіз бе? Немесе қызыл өрік, иә, қызыл өрікті айта береді. Ал жаңа әнді мінекей айтам десе бар, бар енді сондай, бірақ оны жаттау керек, оны және мынандайға шығару керек, ол басқа проблема. Енді біздің құрметті телекөрермендер, теледидар жаңа қосқан көрермендеріміз болса, біздің сөз бен сөз бағдарламасының осы саны Битенова Үміт Қыранқызының әндерін насихаттауға арналып отыр. Сондықтан енді студиямызда қонақта Жамбыл облысынан келген қонақтар. Енді біздің берілген уақытымыз шектеулі болғандықтан бір екі сұрақпен қорытынды жасайық. Жалпы алдағы жоспарларыңыз, қандай армандарыңыз бар? Жалпы қолдарыңызға билікті бере салса, ақшаны үйіп төгіп бере салса, неге жұмсар едіңіздер? Жалпы өнерлеріңізге қандай жоспарлар қоясыз? Шығармашылықта. Армансыз адам қанатсыз құспен тең дейді ғой. Бұл мүмкіндікті осы бізге, тіпті бізге үлкен мүмкіндікті мінекей Маңғыстаудың төрінде өздеріңіз жасап отырсыздар. Алла разы болсын. Ал енді біздің арманымыз көп. Әсіресе менің арманым жанды дауыста және біздің түкпір-түкпірдегі біздің әншілеріміз, қазіргі не бір талантты дарындар бар, әншілер болсын, сазгерлер болсын, жанды дауыста баяғы біздің кезіміздегідей жанды дауыста орындалатын концерттер ұйымдастырылса. Ал бізде қазір мектептерде балаларға шейін өтірік әнмен айтуды оп-оңай үйреніп алды. А бұл қиын болады. Бұның болашағы жоқ келте. Мен соған қиналамын. Бар арманым менің жанды дауыста орындалатын, сосын мүмкіндік мынау аппараттар дейміз ғой жаңа микрофоннан бастап бүкіл осының бәрі барлық жаққа жетіп тұратын баяғыдағыдай жағдайлар болса екен. Ондай арманды көп. Енді өмірлік серігің, өнердегі де серігіміз, өмірлік серігің болғаннан кейін Үміт осының шығармашылығы менің арманым, мен ойлаймын, шығармашылық адамның өзінің қасынан тамылып демеу болғанның өзі де үлкен шығар. Менің сол арманым, өмір арманым еді, сол арманым менің жайлап орындалып келе жатыр. Қазір ортақ арманымыз көп. Нарша Қашағанұлы деген өмірден өтіп кетті, біздің өңірдегі тамаша азамат ақын бар еді. Сол Нарша ағамыздың өлеңінің бір өлеңінде мынандай жолдар береді. Бір қызды бақытты етпеген жігіттен ерлік те шықпайды деп. Сондықтан қазақтың өнеріндегі өлеңіндегі бір қызды демеу болып бақытты етсем, ол менің арманым. Сол шығар. Армандарыңыз орындала берсін. Біздің осы бір ғана шақыртуымызды құба алып, қуана-қуана келісіп, осында алып ұшып келіп, шынымен де нағыз қазақ өнерінің жанашырлары екеніңізді, шынымен де қазақтың хит әндерінің авторлары екендеріңізді дәлелдеп, осында келдіңіздер. Сіздерге үлкен рахмет. Алдағы уақытта да шығармашылық табыстар тілейміз. Рахмет. Қонақ жай айналайын
шаралымдай ауылда. Қасиетті топырағы байырғы, туған талай тұлғаларды тәуірді. Жағасында талас пенен асаның, айналамын ұшаралымдай ауылды. Өзің дөккен балдырған шақ балдәурен, туған жерін жүрем сені аңсаумен. Жұлдыздарың самсаған, айлы түнің тамсанған, жүрек төрін ұсынғанда жан сәулен. Шырқарымда ұшаралым менің, жырларымда ұшаралым менің. Дусаны жұпар аңқыған сүйемін дала гүлдерін. Ұшаралым менің, ұшаралым менің, жан тәнім. Сағындырған дауылында жауының, сағындырған тіл үйірген қауының. Сенен артық жұмақ бар ма әлемде? Айналайын ұшаралымдай ауылым. Өзің дөккен балдырған шақ балдәурен, туған жерін жүрем сені аңсаумен. Жұлдыздарың самсаған, айлы түнің тамсанған, жүрек төрін ұсынғанда жан сәуле. Шырқарымда ұшаралым менің, жырларымда ұшаралым менің. Тусаны жұпар аңқыған сүйемін дала гүлдерін. Ұшаралым менің, ұшаралым менің, жан балдырған шақ балдәурен, туған жерім жүрем сені аңсаумен. Жұлдыздарың самсаған, айлы түнің тамсанған, жүрек төрін ұсынғанда жан сәулен. Шырқарымда ұшаралым менің, жырларымда ұшаралым менің. Дусаны жұпар аңқыған сүйемін дала гүлдерін. Ұшаралым менің, ұшаралым менің, жан. Саны жұпар аңқыған сүйемін дала гүлдерін. Ұшаралым менің, ұшаралым менің, жан әнім менің.
Енді Үміт апа, Ербол аға, студиямызға келгендеріңізге сіздерге үлкен рахмет. Мынау енді Азғантай біздің демеушілеріміздің, қолдаушыларымыздың шығарып берген Азғантай ғана тиражбен шығарған осы сөз бен сөз бағдарламасының осы сіздерге дейінгі 43 композиторының 43 бағдарламасы және елдің алдында екі рет есеп берген 6 сағаттық мерекелік концерті осының DVD нұсқасын сіздерге сонау Әулиеата жеріне, Қаратау өңіріне ала кетсін деп арнайы берейін деп отырмыз. Ой, бәрекелді. Керемет сыйлық, айналайын. Еңбектеріңіз жансын. Керемет. Алла разы болсын. Құрметті телекөрермендер, бүгін сөз бен саз бағдарламасы Үміт Бейтенованың әндерін насихаттауға арналды. Келесі кездескенше ел аман, жұрт тыныш болсын.